болсын, мерекелерің құтты болсын. Мына келіп жатырған наурыз мерекеміз 8 март дейді, аналар күні, бәрі де құтты болсын. Өсе берің, өне берің, өркендей берің, жақсы жағынан көріне берің, балдарым. Мен де осы сендердей немере қыздарымды тәрбиеледім, өсірдім, өндірдім. Бәрі де жақсы атаққа ие болды, жақсы қыз болды, барған жерде жақсы келін болды. Сондай жақсы атаққа ие әке шешелеріңізге жақсы атақ алып келің. Пәленшенің қызы жаман деген сөзді естімеңдер, жаман келсе. Сыйлы болыңдар, сыпайы болыңдар, ізетпенен, жақсы жүріспенен, жақсы қылықпенен ата-аналарыңды сүйсіндіре беріңдер, жарықтарым. Менің сұрағым сізге, әже қыз тәрбиесіне назарына, әже қыз тәрбиесіне назарды неге аударасыз? Қыз тәрбиесі, қыз жас жұрттық бір елге кетеді.